Ал Шымкент қаласының полицейлері қызмет бабымен пайдалануға берілген планшеттерді ломбардқа өткізіп жіберген. Жол патрульдік полкының 6 қызметкері мемлекет мүлкін пайдаланып, несие қаржы алған. Бұл жайтты полиция департаментінің ішкі қауіпсіздік қызметі анықтады. Мұндай ақпарат бұрынғы полиция капитанына қатысты сот процесі кезінде белгілі болды. Тергеп-тексеру барысында отбасылық жағдайы жалақының аздығына байланысты осындай заң бұзушылыққа барғанын полицейлер мойындады. Олардың барлығы тәртіптік жауапкершілікке тартылып, өзге қызметке ауыстырылды. Жалпы полиция қызметін оңтайландыру үшін қазынадан 259 миллион теңге бөлініп, оған жалпы саны 1402 гаджет сатып алынған. Планшеттердің 70-ке жуығы жол патрульдік полициясы қызметкерлеріне берілген. Шымкент қаласының полиция департаментіне материалдық шығын келтірілмеген. Қазіргі уақытта планшеттер қызмет атқаруы кезінде пайдалануда, қызметтік планшеттерді пайдалану тәртібін бұзғаны үшін және басшылық тарапынан бақылаудың болмағаны үшін материалдық жауапты тұлғалар мен оның басшылары қатаң тәртіптік жауапкершілікке тартылды.